Ағымдағы жылдың 31 тамызынан бастап, Тараз қаласында көп қабатты тұрғын үйлерді өрт тактикалық оқу-жаттығулары басталды. Кезекті оқу-жаттығу Тараз қаласының Абай даңғылы бойындағы 12-ші көп қабатты тұрғын үйінде өтті. Оқу-жаттығуға жеке құрамның 64 адамы және 15 бірлік техника жұмылдырылды. Толығырақ алдағы сюжеттен көріңіз. Төтенше жағдай орны, өрт сөндіру көліктері, жедел құтқару жасағының құтқарушылары, кинологтар, сондай-ақ жедел жәрдем бригадалары мен полицейлер жедел келді. Тәртіп сақшылары кездейсоқ өтіп бара жатқан адамдар өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың жұмысына кедергі келтірмеу үшін іргелес аумақты қоршап алды. Жоспарға сәйкес 12 қабатты ғимаратта өрт болып зардап шеккендерді эвакуациялау және оларға медициналық көмек көрсету көзделді. Облыстық төтенше жағдай департаментінің құрылымдық бөлімшелерінің әрекетін Тараз қаласы әкімінің орынбасары Қайрат Исмаил және департамент бастығы Ермек Момбаев қадағалады. Ағымды жылдың 31 тамызынан бастап көп қабатты тұрғын үйде өрт тактикалық оқу-жаттығу сабақ өрт тактикалық жаттығулар басталды. Осы өткізіп отқан сабақтың мақсаты көп қабатты тұрғын үйлерді өрт болған төтенше жағдай болған жағдайда тұрғындардың төтенше жағдайдың алдын алу және өрт кезінде болған жағдайда іс-әрекетін байқау одан қала берді. Осы өзге де қаламыздың қызметкерлерін іс-қимылын анықтау болып табылады. Сондай-ақ өрт тактикалық оқу-жаттығу барысында көп қабатты үйлерде өрт туындаған жағдайда барлық тіршілікті қамтамасыз ету қызметтерінің іс-әрекеттері пысықталды. Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары Тараз қаласының тұрғындарынан тыныштық сақтауды, дүрбелеңге түспеуді және өрт қауіпсіздігі ережелерін орындауды сұрайды. Жансая Жамбулатқызы, Ринар Рахматуллин, Қанат Құлубеков, Айқын Ақпарат.